Жол ережесіне бағынбайтындарды қатаң жазаға тарту керек. 2008-2009 жылдары қабылданған арнайы шараларға бүгінде ел азаматтары дағдыланып, заңды белінен басуды әдетке айналдырған. Ол туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің төрағасы Игорь Лепеха мәлімдеді. Төрағаның айтуынша, тек 21-27 қазан аралығында қауіпсіз жол жедел тексеру шарасы аясында 54 000 заң бұзушы анықталған, оның 1300-і көлікті мас күйінде басқарған. Осыған орай Игорь Лепеха жылдамдықты асырған жүргізушілерді 9 айға жүргізу куәлігінен айыру ұсынысын алға тартты. Жүргізушілердің еркінсіп жолдың қарсы бағытына шығуы да жиі орын алады. Елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысында жол апаттарын болдырмауға күш салуды тапсырған болатын. Бұдан былай аталмыш сала басшылары республика көлемінде жаппай жаңашылдық енгізіп, темірдей тәртіп орнатуды көздеген. Енді ағымдағы жылдың 1-ші қарашасынан бастап елімізде әмбебап полиция қызметін бастайды. Со стороны главы государства. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әкімшілік және жол полициясын реформалау жұмыстары жүргізілуде. Облыстардағы құрылымдық бөлімшелерде де осындай шаруалар қолға алынды. Енді жол полициясы жұмыстарымен әкімшілік полиция басқармасы комитеті айналысатын болады. Осыған орай бүгінде қатардағы барлық бөлімшелер біріктірілді. Сондықтан 1-ші қарашадан бастап әмбебап полиция қағидасы бойынша жұмыс жасаймыз.